Солтүстік Қазақстан облысы Пресновка ауылында түлейді ауылдан Қазақ орта мектеп интернатының шатыры ұшып кетті. Елді мекенде кеше кешке желдің екпіні 30 метрге дейін көтеріліп, ғимараттың төбесін жұлып әкеткен. Жамбыл ауданы әкімінің орынбасары Зейнолла Мәкеновтің телефон арқылы хабарлауынша зардап шеккендер жоқ. Қазіргі уақытта арнайы комиссия құрылып, шығын көлемі анықталып жатыр. Кеше есептейік деп еді, кеше де дайыл басылмай, ана төбесіне шығу невозможно было. Сосын бүгінгі қалдырды, қазір дайыл басылған сияқты, комиссия соны қарайды. Сосын будем своими силами возместить. Жаңбыр болды, енді кішкене ақты төбесі. Қазір оны жігіттер занимаются там разбирать етіп, енді міне қазір күн ашылған сияқты басылып жел, главное біз желдің басылғанын тостық.